Ақжайық өңіріне келген республикалық мониторингтік топтың төрайымы жұмыс сапарын онкологиялық диспансердан бастады. Диспансер өз жұмысын 2011 жылы бастады. Диспансердің директоры бұқара халықты уақытылы скринингтен өткізу арқылы обырды анықтап, емдеу ісінде ілгерілеушілік бар екендігін атап өтті. Медициналық орталықты аралаған мониторингтік топтың төрайымы азаматтармен де тілдесті. Өте жақсы қарағанды доғдырлар, бүкіл жақсы, условия жақсы, суда бар, тап-таза. Осы мектепті осы, бірінші алла, екінші осы ақхалат жандардың арқасында аман қалдық. Сондай-ақ мониторингтік топтың өкілдері 2018 жылы ашылған көші-қон орталығының жұмысымен танысты. Күні бүгінгі дейін мыңдаған шетелдік 6000-нан астам мемлекеттік қызмет түрін алған. Мы приезжали где-то полгода или... Біздер бұл ғимаратқа жарты я бір жыл бұрын келген едік. Сол кезде ғимараттың тозығы жеткен болатын. Осы уақыттың ішінде нысан жөнделіп, бөлек көші-қон орталығы ашылған. Орталықта өзге елден келген азаматтарға қолайлы жағдай жасалыпты. Шетелдік азамат біздің елге келіп, сапалы мемлекеттік қызмет алып, елімізде жемқорлық деректерінің азайғандығын мемлекеттік қызметкерлердің өз жұмысын сапалы орындайтындығына көз жеткізе алады. Қазіргі таңда еліміздің аумағында мониторингтік топтың құрамында қоғамның түрлі індетіне төтеп беріп, оқылықтарды тізбектеп, мәселенің шешімін табу үшін 3000-ға жуық адам жұмыстануда. Ажар Хамитова, Нұрлан Тунашев, Рустам Жұмашев, ТДК-ға 2 телеарнасы.